Сәлем, достар! Жетісай қаласында ашылған «Достар» мейрамханасына жолдасым екеуміз барып қайттық. Іші өте әдемі екен, маған ұнады. Ерлерге, әйелдерге арналған әжетханасы, осындай үлкен айнасы, раковинасы, сұйық сабыны және қағаз сүлгісі де бар екен. Бастысы, іші өте жылы екен. Жолдасым екеуміз жолдың бойындағы столға отырдық. Іші өте әдемі, барлығы жап-жаңа екен. Менюларындағы тағам түрлері, салаттары, барлығы бар екен. Бағасы орташа деңгейде, маған ұнады. Және ішінде елка жасап қойған екен жаңа жылдық көңіл күймен. Сервировкасы да өте әдемі жасалған, ұқыпты жасалған. Осы жері маған қатты ұнады. Мен өзіме гюр лағман заказ бердім. Жолдасым шашлик, цезарь, ташкентский нан, ташкентский чай заказ бердік. Өте дәмді болды барлығы. Керемет отырыс болды. Екі адамға бар болғаны 5535 теңге шықты. Келіп сіздер де көріңіздер.